Мемлекеттік ішкі саясаттың негізгі мақсаты қоғамдағы ішкі тұрақтылықты, келісімді нығайту. Бүгін облыс әкімдігі ішкі саясат басқармасы 2016 жылда атқарған жұмыстарын қорытындылады. Сонымен қатар басқарма ұжымы келер жылға жоспарланған мақсаттары туралы хабардар етті. Қоғамдық маңызы бар іс-шараларды ұйымдастырып келе жатқан ішкі саясат басқармасы тарапынан былтырғы жылға облыстық, аудандық, қалалық деңгейге үш тақырыптық желілік кесте әзірленген. Сонымен қатар мерекелі жыл қарсаңында басқарма тарапынан облыстың 377 елді мекенінде 4067 іс-шара өткізіліп, оған 612 мыңнан астам адам қамтылған. Негізінен басқарма қызметінің маңызды бағыттарының бірі ол ақпараттық түсіндіру жұмыстарын үйлестіру. Үш бағытта жүргізілетін жұмыстар барысында 12 ай ішінде өңірде 180 мың адамды қамтыған 2,5 мыңнан астам іс-шара өткізілді. Басқарма басшысы қағаз жүзінде құрылған ақпараттық топтардың жұмысына көңілі толмайтындығын жеткізді. Олардың көптеген өзекті проблемалар рәсімделмей, орындалу барысы да бақылауға алынбайтын көрінеді. Одан бөлек мемлекеттік органдардың интернет сайттарының мүмкіндіктері, әкімдіктің жеке блоктары, виртуалды қабылдаулардың да кемшіл тұстарын атап өтті. Мысалы, қала және аудан, қалада бар, ал аудан әкімдері, әкімдердің баспасөз қызметі болу керек екен бүгінгі күннің өмір талабы. Ал басқармаларға келетін болсақ, оларда жауапты азаматтар бар, бірақ бүгін біреу, ертең екіншісі деген сияқты. Сондықтан бір-екі басқармада ғана бізде денсаулық сақтау басқармасында мысалыға баспасөз хатшысы бар, тұрақты жұмыс жүргізіліп отырған бірден бір басқарманың бұл біреуісі. Бүгінде облыста әлеуметтік емес ұйымдармен әріптестік қарым-қатынас орнатылған. Өткен жылы мемлекеттік тапсырыс 9 облыстық басқарма және 16 аймақтық бөлімдермен жүзеге асырылған. Өңір бойынша 161 әлеуметтік жоба жасалып, оған 414,2 миллион теңге қамтылған. Жиында тілге тиек болған мәселенің келесісі облыс тұрғындарының ұлттық цифрлық эфирлік хабар тарату жүйесімен қамтамасыз етілуі. Бүгінгі күні облыс тұрғындарының 38% Отау ТВ спутникті хабар тарату жүйесіне қосылған. Алайда кей аудандарда әлі де шешімі табылмай келеді. Мәселен, Қордай ауданы бойынша цифрлық хабар тарату жүйесінің үлесі небәрі 4% құрайды. Салдарынан жергілікті халықтың басым көпшілігі көршілес Қырғыз елінің арналарын тамашалап отыр. Бұл жайында да басқарма басшысы сала мамандарын сын қалды. Қазір мына Отау ТВ мәселесі бойынша да бұл енді алғашқы жыл емес, өткен жылы, оның алдыңғы жылдары да жалғасын тауып келеді. Отау ТВ мысалы бағасы қымбат болатын болса, бұл 5000 мен 7000 аралығында қондырғыларды қойған, бірақ ол тіркелмегендіктен бізде жаңағы Отау ТВ мысалы 20% деп қамтылған көрсетіліп отыр. Бұл бойынша біз жұмыстарды жалғастырамыз. Жалпы бұқаралық ақпарат құралдары бойынша егер тоқтатылатын болсақ, аудандық газетіміз біздің Қордай Шамшырағы мен Қордайский Маяк газеті екі тілде шығады. Бұл газетке басылым бізде енді әрине қазір жылдың басында мына 7000-нан аса 8000-ға жуықтап тұр. Бірақ біз мұны 10000-ға дейін жеткіземіз. Қазір күнделікті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басқосу барысында жиылғандар көкейде жүрген ұсыныс сауалдарын да жолдады. Атап айтар тағы бір мәселе 2017 жылы ақпарат арналарына 10 ауданның тарихын қамтып, даму деңгейі жайында бейнеролик түсіруге 30 миллион теңге қаражат бөлінген. Жалпы өткен жылда ішкі саясатты жоспарлау мен ұйымдастыруға деген жаңаша көзқарас сенімділік пен әлеуметтік оптимизмді қалыптастырған. Шара соңында ұйымдастырушылар саяси оқиғаға толы 2017 жылдың маңызды мерекелерін бірге өткізуге шақырды.